Вам слишком легко. Сен, йо, лазер атады ғой. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Димон Лимон. Біз бүгін сіздермен бірге «Игра в кальмар» ойнайтын боламыз. Мені не үшін полицейскийлер әкетіп жатыр, оны білмеймін. Давайте ойынды бастайық, ойнауды бастайық. Сіздер көп сұрайсыздар, и соңғы видеомда «Игра в кальмар» жақсы өткен, сондықтан Нравится музыка. Басқасын өтейін деп тұрмыз. Өлең ұнайды ма дейді. Ох, әтеге өзгертіп жіберді тағы да. Е ма, достар, авария болдық. Тағы да көрісеміз деп жазып жіберді. Е, мыналар әтеге, ё-моё, мыналар әтеге соққан ғой бізді, достар. Мә саған, ұйықта деді. Бұл ұйықтататын айтты ма? Ё-моё, бізді ұйықтатып жіберді, достар. Е ма, мынандайды ешкім көрмеген шығар, бұндай вообще болмаған шығар, иә. Давайте кеттік. Надо не істейміз енді? Ох, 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 ё-моё, мынау не, достар? Мынандай жоқ еді «Игра в кальмарда». Находитесь в игре Сендер игра в кальмара. Ох, орысша сөйлеп жатыр. Делайте свой выбор. Сендер «Игра в кальмарада» ойын орналастырыңдар, короче, таңдаңдар дейді. В общем, ойнайсың ба, ойнамайсың ба? Конечно же, ойнаймыз. Біз не үшін видеоны бастадық? Жоқ деп бітіре салайын ба? Бәрі ойнаймыз деген ғой, достар. Е-мое. Игра продолжается. Ойын жалғасады дейді. Мыналар не үшін шықты? Е-мое. Эй, осторожней! Эй, Используй абайла. кнопку удара, чтобы справиться с кальмарами! Қазір ұр дейді. Е-ма, қазір төбелесеміз. Қалай ұрады өзі? А, осылай ма? Тоқта, тоқта, тоқта. Аха, ай, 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 о, мен жаным аз ғой. Ей, алар не үшін тұр, достар? В общем, так, мә, ей, мә, ха, мә, ай, ай, о, тимеді, тимеді. Ай, блин, тиіп қалды, достар. Ё-моё, давайте кеттік. Мынаны мә дейміз, қашамыз. А, мә, мә деп жүрсек болды ғой енді, достар. Опанай, енді басы оңай болады. Надо бежать отсюда! Мына жақтан қашу керек дейді. Мынаны кәдімгідей орысшаға аударыпты ғой, достар. Вот, я раздобыла ключ-карту. Вот, мен осы картаны алдым дейді, шығатын. Достар, мынаны кәдімгідей аударған болса, значит, мықты ойын бұл. Өйтіп көп ойындар аудармайды өйтіп орысша. Қазақшаға аударса, енді одан да жақсы болар еді. Давайте кеттік. Тағы да төбелесетін сияқтымыз ғой, достар. Е-мое, а, жоқ, әшейін ұратын бар. Мынадан күлу керек па? Түсінді. Так, өту керек мынадан. Оба, өтіп кеттік. Ей, түсінбей қалдым да, мен қазір атады деп. Так, қайсынан, разница бар ма негізі? Кән. Ойбай. Так, достар, короче, мынау есік сияқты типа. Қайсысын таңдау керек, қазір көретін боламыз. А, жоқ, бәрібір сияқты ғой. Ой, бәрібір екен ғой. Мынау не? Не беріп жатыр өзі? Йо, достар, бір фотолар жүр ғой мына жақта. Кім көрген болса, осындай болады ғой, короче. Ё-моё. Короче, мынаған карта керек дейді. Давайте қолданайық картамызды и өтейік. Біз уже ары кетіп бара жатырмыз, достар. Соңында бір жаман мықты адам шығатын шығар, босс деген сияқты. Мына қыз да әлі тірі екен. Мынаны қараңдар. Вам все равно не пройти эту игру. Сендер мына ойынды бәрібір де өте алмайсыңдар дейді. Скорее, бежим! Тез қаштық дейді. Қаштық, қаштық, қаштық. Давай, жүгір, жүгір. Е, достар, мынау толып жатыр ғой. Жаман тез толады ғой мынау, лава ғой, достар. Ема, ойбай, ойбай. Мынадан секіру керек па? Тоқта, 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 тоқта. Давай, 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 тез бол. Йо, мынау тез толып жатыр, достар. Так, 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 так. Қайқа, қайқа, мынаны не үшін істеу керек? Мә, бош, ей, тез істе. А, міне, мынандай мосттар шығып жатыр ғой, достар, осындай жолдар шығып жатыр бізге. Мынаны қараңдар, уже толып қойды ғой анау есікке шейін. Ема. Так, мынаны де басайық. Так, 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 қайсысы, қайсысы? А, мынау ма? Ё-моё, мынау лава тез толады екен. А, ойбай, ойбай, ананы басу керек. Блин. Так, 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 давай, тез, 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 тез. Ей, жетіп қалды мынау ше. Йо, қазір ұтылып қалмасақ. Тез, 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 давай, давай, давай. Мынаны қараңдар, қай қайсысын жетіп қалған. Ё-моё. Давай, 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 давай. О, аха. Бара бара тез болып жатыр ғой. И қай жаққа? А, ема, достар, мынаны қараңдар. Так, қазір өтіп кетем. Оба, әні. Оба. Өттім, достар, өттім, өттім, өттім. Е, мынау әлі толып жатыр ғой. Е, енді не істейміз, енді не істейміз? Тоқта, мынау. Мынау әлі толып жатыр ғой, достар. А, жоқ, тоқтады екен. Иә, иә, тоқтады, тоқтады, аны қарасаңдаршы. Мынау не? Ой, бұл мынау бір басқа нәрселер. Короче, достар, өттік. Тағы бір жерге келдік. Ё-моё, мыналар басынан шықты ғой алдымыздан. Победи всех кальмаров, чтобы пройти дальше! Мына өз төбелеспейді екен да, маған айта береді екен да, иә. Мыналардың бәрін жен дейді. Мынау кім тағы? Ё-ма. Ема, анау секіреді ғой. Дейміз, қашамыз. Орамыз, қашамыз. Орамыз, қашамыз, ей, тиін деп қалды. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Ага, секіреді. Ай, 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 жай жүріп қалдым. Секірден. Мә, немене қанша мыналарын? Е, мен жаным екі ғой, достар. Ана баға деген жанмен ойнайды екенбіз ғой. Мә. Бара-бара азая береді ғой сонда. Ана қазір секіріп кетпесін. Мә, мыналар жаман тез жүгіреді екен ше. Ей, ема. Ема, ананы ұрып жіберді ғой вообще. Оба. Мә, ей, ема, алмас шықты, достар, какой-то. Мә дейміз, әне. Е, тағы шықты ғой, достар. Чё-то ана беттен келген ба? Е, 8-ін өлтір дейді ғой анау. Ё-ма-ё. Оба, оба, қаш. Мә, міне. Әне, 3 болды әне, достар. Өлтіргендіктен. Міне 4 болды. Секір. Мынау да секірді. Так, 4 болып тұр әлі. Мә, мә, мына жақ үлкен, үлкен екен ғой мына жақ. Ана, андай тағы шықты секіретін. Ей, ей, ей. Ей, ей, ей. Ема, анау қашып жатыр ғой, достар, анау. Е, қаша алады екен ғой. Бәлесін қараса, е. Мына қараңдар, үсте секірген кезде ұрып жүреміз. Ой, ой, ой. Мә, мә тағы, мә тағы, мә тағы. Ай, б. Кәдімгідей GTA 5 болып жатыр ғой, төбелес болып. Мә. Мә, мә, мә. Ой, анау оп-оңай екен ғой өлтіру. Так, енді не істейміз? Мыналар әшейін жүр ғой. А, мен көрмеген екен ғой. Ой. Кәне, екеуін ұрып жібере аламын. А, екеуін ұрып жібере алып екен ғой, достар. Зор екен ғой онда. Кә, бәрін бір жерге жинақтайық, мынаны қараңдар. Мә, ай, біреуіне тиіп қалды. Қараңдар. Міне, екеуіне тиді. Ух! Ема, мынау. Ема. Жарылып кетті ғой, достар. Е, крипер сияқты екен ғой, тура Майнкрафттағы, е. А, ой, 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 ананы тиіндеп қалды. Мә, анау жаман мешать етеді екен ше. Секіре салады ғой. Еще жаман тез секіреді. Мә. А, тоқтаңдаршы, наны да сындыруға болады ғой. Мен шақырды ма? Мынаны қараңдар, достар, мынаны сындыруға болады. А, тиын алдық қой. Е, мына жақта магазин бар екен. Мынаны қараңдар, 500-ге мынандай нәрсе ала аласың. Чупа-чупс дейді. Бірақ ақшам жетпеді оларға. Қанша? Мың бес жүз теңге дейді ғой, бес жүз теңге деген сияқты. Менде жүз он алты теңге. Аз-ақ менде. Е, мынаны қарасаңдаршы, мынау кукла ғой содағы. Мынаны қатырып қойған ғой. Ема, ё-моё, мынаны әте қатырып қойған ғой, не үшін екенін білмеймін. Кәне, аша алмаймыз, ә? Ойбай, мынаны сындырып жібердім. Кәне, мен сені ұра аламын ба? Жоқ, ұрамайды екен, мақұл. Давайте кеттік, ана жаққа барайық енді. Ей. Ей, анау лава келе жатқан жоқ па? А, басқа адамдар ойнап отыр екен ғой, бәсе. Шошып кеттім, достар. Так, мынаны сындырайық, сындыруға болады екен. Бол, болды, кеттік, келесіне, келесіне. Бара-бара уже қиын болып жатыр, достар. Ән көрдіңдер ғой, бір құбыжықтар шықты, прям жаман мықтылар уже. Мә, енді не болады екен? Это игра, тише едешь, дальше будешь. Ё-моё. Шевелись, когда кукла Ема, достар, мынаның посмотрит түрін на нас. қарасаңдаршы вообще. Йо, лазер атады ғой. Ема, достар, мынау вообще басқаша екен. Қиын болайын деп тұр ғой. Тек мен ғана ойнайын ба, не? Ұтылып қалмайын. Йо, достар, мен ғанамын ғой мына жақта еще. Жай етіп жатыр уже. Тоқтай салайық. Достар, түрлер, түрін қарасаңдаршы. Робот қой мынау шынымен. Көзі қып-қызыл, лагер атады. Болды ма? Е, достар, оп-оңай екен ғой, өттім мен. А, жоқ? Вам слишком легко. Сендерге слишком оп-оңай дейді. Ема, достар. Ё-моё. О нет! Босс усложнил игру! О, жоқ, босс қиындатып жіберді дейді ойынды. Ема, достар, короче, андай ғой. А, мыналар да қатып қалады екен бірақ. Короче, достар, мына жақтан 8 сегізін өлтіру керек, еще. Ана тоқтап қалды. 8-ін өлтіру керек, сосын барып ана жаққа бара аласың. Тек сондай ғана. Менің жүрегім екеу ақ қой, аңғарсаңдаршы. Мә дейміз. Тоқта. Ей! Йо, ұтылып қалдым, достар. Так, басынан кетті, достар, короче. Аңғараңдар, мынау менің денем ғой. А, ұруға да болмайтын сияқты ғой, достар, мен тоқтап тұрып ұруға бола ма деп ойлағанмын ғой. Мә, мә, мә. Тоқта, тоқта, тоқта. Көрейін деп қалды, достар. Мә, анау бомба үлкен болып тұр ғой. Майнкрафттағы крипер сияқты. А, достар. Менде бір план бар, аңғараңдар. Қазір бүйтеміз. Қазір аңғараңдар, бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Сен жарыл, жарыл, жарыл сен. Ей. Неғып жарылмай қалды? Жарыл, жарыл. А, молодец, аңғараңдар. Әні. Достар, ән. Е, өлтіріп жібергенсің ғой сөйтіп бомбамен. Так, енді мыналар қалды. Е, мыналар менен қашып жатыр ғой. Көріп қояйын деп қалды ғой. Ё-моё, қиындатып жіберді әні, достар, көрдіңдер ма? Өлтір, өлтір. Все, өлді, өлді. Анау жарылайын деді ғой. Мә. Е, жарылып кетті анау. Ема. Достар, екеуін ғана өлтіру қалды. Давайте ананы тез өлтірейін. Бері кел, бері кел, ей. Ойбай, дауыс сонда өзгеріп кетті ғой. Ә, достар, сонда өлсем ақша беретін шығар, иә? Мә, мә, тоқта, тоқта. Не, қимылдадым ғой негізі. Қалайша көрмей қалды, достар? Мынау секіріп жатыр. Тоқта. Түш. Аңғараңдар, төбеде YouTube тұр бір нәрсе. YouTube'тан көр дей ма, бір нәрсе дейді. Оба. Аңғараңдар, дауыс соңында өзгеріп жатыр. Достар, 10 ақ секунд қалыпты, 10 ақ секунд. Е, оны тез өлтірейін. Өлді, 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 енді тез бару керек анаған. 5, 4, 3, 2, 1. Достар, үлгермедім. Мә, достар, ё-моё. Енді басынан бола ма? А, жоқ, жоқ, жоқ. Басынан болмайды екен, достар. Бірақ маған 20 секунд қана берілген. Қиын болады ғой ол вообще. Жүгір, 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 жүгір. Ай, блин. Достар. Йо, достар, лагермен атады ғой кәдімгідей. Көріп қойса, анан қараңдар. Лагер, лазермен атады. Мына жақта не жоқ қандай? Снайперлер бар еді ғой. Вот сол жоқ болып тұр ғой. Тоқтайын. Ана қарасаңдаршы. Анау боссы қарап тұр ғой. Ең маңызды адамы. Давай. Ей, өткен едім ғой, достар. Мә. Мына қараңдар, бір дауыстар шығып жатыр. Біздің жанымызда біреулер ойнап жүр ғой, мынаны қарасаңдаршы. А, бізге әшейін көрінбейтін қылғыздырып қойған. Негізі бізбен біреулер ойнап жүр. Ё-моё. Достар, бүйтіп ұруға бола ма? А, болмайды екен. Мә. Достар, короче, осымен видеоны аяқтай тұрайық. Келесінде жалғастырамыз. Прям қызық ойын екен. И игра в кальмардың басқашасы уже. Ары қарай босқа шейін барғанын қаласаңдар, лайк басып кетіңдер, комментария жазып кетіңдер. Егер де комментарий мен лайк жақсы жиналса, жалғастыратын боламын. Сіздермен Димон Лимон. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар.